Сондай-ақ, бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев реформалар жөніндегі жоғары кеңестің отырысын өткізді. Жиында президент пандемия әлеуметтік-экономикалық дамудың проблемаларын көрсеткенін және олардың шиеленісе түскенін айтты. Өйткені халық табысының өсуі баяулаған, оның үстіне әлеуметтік теңсіздік мәселесі де ушығып барады. Сол үшін кеңес осы бағытта жұмыс істеуі керек деді мемлекет басшысы. Сондай-ақ әлеуметтік кодекстің әзірленуі, зейнетақы жүйесінің жаңғыртылуы да сөз болды. Айта кетейік, реформалар жөніндегі жоғары кеңес ел дамуына қатысты 20-дан астам өзекті мәселені қарастырған.